Сәлем достар, сендермен бірге Ерасыл. Достар, қалдарың қалай, жақсысыңдар ма, тірлік қалай? Ой, қайдағы тірлік? Біз бәріміз карантиндеміз. Жазын жаймашау уақытында біреулеріміз демалсақ, біреулеріміз тірлік атқаратын керемет уақыт еді. Жалпы керемет мезгіл еді ғой. Қайтеміз енді. Жағдай солай, карантинде отыруға мәжбүрміз. Жалпы достар, біздің арнада көп уақыт болыпты, видео шықпай қалыпты. Соған байланысты мені іздегендер бар ма? Іздегендер болса комментарийге жазып қойыңызшы, мен бір қатты қуанып қалайын. Жалпы неге жаңа видео шықпай қалғаны және мен қайда кеткенім жайлы кішкене түсініктеме беріп кетейін. Жалпы адам болғандықтан бір тірлік болады ғой. Карантинде жатсаң да үйдің шаруасы бар дегендей. Соған байланысты біраз уақыт қол тимей қалды енді. Ренжімеңіздер. Кешірім сұраймын баршаңыздан. Біздің арна енді керемет белсенділікке ие болады. Тұрақты түрде, тіпті бір аптада 3-4 видео салатын боламын. Сондықтан да керемет лайктарыңызды басып қойыңыздар. Өздеріңіздің алтын қолдарыңызбен арнаға тіркелуді ұмытпаңыз. Сіз үшін бар болғаны саусақтың жұмысы болса, бұл біз үшін даму сатысы үлкен қуаныш. Бүгін біз ең сұмдық, адамды таң қалдыратын қорғанысы бар адамдар жайлы айтамыз. Саясаткерлер, басшылар жайлы, яғни айтқанда. Және олар кімнен, неге қорғанады, осы үшін қанша қаражат кетеді, оларды қандай адамдардан қорғап жүр, оны қандай адамдар қорғайды, жалпы осы сала жайлы әдемілеп айтып баяндап беретін боламыз. Дайын болсаңыздар, видеоны бастап жіберейік. Бірінші кімнен бастаймыз дегенде, Ким Чен Ун деген томпақ бұзық балақайдан бастайық. Іші пысса өзінің ракеталарын атып көңіл көтеретін ақмақ басшысы бар кедей халық Солтүстік Корея еді. Өздерін демократиялық мемлекет деп қояды. Бірақ бұл жерде демократияның да әрпеде жоқ. Ал біздің томпақ билікті мұрагерлік арқылы алған еді. 2012 жылы томпақтың әкесі көз жұмғаннан кейін билікті өзінің туған ағаларын, бауырларын көзін құрту арқылы иеленген еді. Мұнаның шашына қараңыздаршы, мұнаны шаш стилдей ма? Дені дұрыс адам. Еще Солтүстік Кореяда осылай шаш үлгісін жасатқан адам өлім жазасына кесіледі екен. Мұнаның басы істемейді, шын Ким Чен Ун өте жынды адам. Осы томпақ 25-інде 26 миллион халықты басқарып, ойна келген заңды шығарып, ойна келген істеп жүрген, жалпы жалғанды жалпағынан басып жүрген біреу ғой. Сондықтан бұл томпақты өте сұмдық қорғанысы бар. Жалпы осы томпақты қорғау үшін барлығы 100 мыңға жуық адам жанын беріп жұмыс жасайды. Тіпті бір армия ғой мынау. Ал сол 100 мың адам Солтүстік Кореяның армиясынан таңдалып алған, іріктелген үздіктердің үздіктері. Және оларды күн сайын отқа салады, суға салады, таспен ұрады, бір сөзбен өлтіреді, тірілтеді. Күн сайын анасын тексереді, мынасын тексереді, денсаулық, пенсаулық бәрін тексертіп отырады олар. Әйтеу, мына саланың талаптары ешқашан бітпейді. Жүйке жүйесі, дене қуаты, темірден қатты болса да, денесінің барлық жерін қару секілді сезіне алса да, әлі болған жоқ. Және бұл саланың адамдарының 3 атасын тексереді, тегін тексереді, қанын тексереді. Осылай барлығын тексертсең де әлі аяқталған жоқ. Және олардың бойы мен салмағында таңдап алады. Егер сенің бойың Ким Чен Уннан ұзын болса, сені жұмыс қалмайды, ренжіме. Бұл жақта, Солтүстік Кореяда, Ким Чен Уннан бойы ұзын адамды қорғаушы қылмайды. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Және бұл томпақтың көлігі де жай көлік емес. Біздің айтатын оқ өтпейді, бірдеме жарылысқа шыдайды, ана-мына. Жалпы бұның көлігін қоя берейікші. Мұна көліктің жанында жүгіріп жүрген жігіттер жайлы айтайықта. Мұнандай қорғанысы бар, мықты көліктің жанында ақыл есі дұрыс, дені дұрыс адам жүгіріп жүре ма? Бұл байқұстарда таңдау жоқ. Мұна томпақты айтамыңда. Ай. Және бұл томпақтың қасында тек қорғаныс бөлімінің, 6 бөлімінің адамдары ғана тапанша ұстап жүруге құқылы.
бір әкеден тарағандай бірдей дене пішін, бірдей бет бейнеге ие бұл жігіттер әлемнің қай нүктесінде, қай уақытта осы Ким Чен Унды 24 сағат көз тапжылтпай қорғайды. Және томпақпен кездесуге келген адамдардың барлық жерін, барлық киімін, барлық денсаулығын тексереді. Тіпті қан тобын бәрін тексеріп тастайды. Ал томпақпен кездесуге келгенде, ол томпақтың көзіне кездесуге келіп отқан адам тіке қарауға болмайды екен. Томпақтың көзіне қарауға болмайды дейді. Тек иықтан төмен ғана қарауға болады екен. Бірақ бұл заң тек Солтүстік Кореяда ғана іске асады. Басқа жерде бұған көзіне тесіле қарасаңыз да бұл саған ештеңе істей алмайды. Жалпысын айтқанда, мына томпақ үйтен тек қана қой, өзінің бейшара халқына ғана мықты. Жалпы әлем саясаты, біздің саясатта осындай адамдардың көп жүргені нашарақ. Өзінің халқына, өзінің бейшара, әлсіз халқына ғана мықты. Ай, не дейміз? Әлем халқының 20%-ын еленетін қазіргі сұмдық вирустың авторлары бір бармағын ішіне сақтап, анаған еліп, мынаған еліп, аға көкелеп жүріп, ананы көшіріп алып, мынаны көшіріп алып, держава болып кеткен залым халықтың Қытайдың басшысы Ши Цзиньпин. Залым десе залым ғой, тіпті ұрандардың өзін қараңызшы. Көкте аспан, астыда жер, ортада тек қытайлар ғана деп ұрандатады мыналар. Қытайдағы 2,6 миллион әскерден таңдалып алынған, тек партия мүшелерін қорғау үшін дайындалатын 8,000 адам бар екен. Олардың әр қайсысында 3 дана арнайы пышақ, 8 оқты пистолет және Қытайдың автоматтары болады екен. Жалпы осы Қытай жайлы шынайы мәлімет іздесең, дұрыс мәлімет шықпайды. Негізі бар қойшы, осы Қытайлар интернетке әсер береді. Мысалы, біз Қытай жайлы бір шынайы нақтырақ, Қытайды кішкене жамандаған ақпарат іздеп мәлімет көретін болсаң, ол мәлімет бір блокталама, қандай да бір кедергі туындайды. Келесі жолы ол мәліметті іздесең табылмай қалады. Соған мен қатты таң қаламын. Бұл жайлы өз ой пікіріңізді комментарийге қалдырып кетіңізші. Жалпы Қытайлар жайлы не айтасыз сіз? Сол жайлы де комментарийге қалдыруды ұмытпаңыз ой пікіріңізді. Жалпы өзі Қытайлар жайлы айтқым келмейді. Концлагерде отырған қазақтарды ойласам, осы залым Қытайды бар қойшы, аузымды нәжіске толтырып айтпай қояйын. Осылайша достар, видеоны аяқтайын. Достар, мен мына видеоның екінші бөлімін дайындап қойғамын. Ол екінші бөлімде мен Орекеңнің басшысы жайлы және де Американың басшысы жайлы және папа жайлы айтатын боламын. Сондықтан да мына видеоға 100 лайк жинап тастаймыз тез арада. Ал достар, видео осылай аяқталды. Видео ұнаса лайк басамыз, арнаға тіркелеміз және өз ой пікіріңізді міндетті түрде комментарийге тастап кетеміз.